Кезінде көп ақша жайлы жұмыс іздеп Жаңа Зеландия асқан отандасымыз елге оралып кәсібін дөңгелетіп отыр. Валерий Ким Шымкентте дәмханалар желісін ашқан. Жалпы биылдыққа бұл шаһарда кәсіпкерлікпен айналысам деген 6000-нан аса тұрғын мемлекеттен қолдау сұрапты. Олардың көбі қайтарымсыз қаржыға сауда-саттық және тамақтану орындарын ашқысы келеді. Табысты бизнес құрудың құпияларын әріптесім Нұрсұлтан Мұхамеджан да біліп қайтты. Жаңа Зеландияға қоныс аударып, жоғары жалаққа жайлы жұмыс тапқан Валерий Ким көп ұзамай елге қайта оралды. Өйткені жат елдің жаңа мүмкіндіктеріне қарағанда бауырларына деген сағыныш басым түскен. Здравствуйте. Что, как получается? Все нормально? Да, все отлично. Валерий Кимнің жетекшілігімен тағы бір дәмхана ашылғалы тұр. Қазір жаңа нысанның интерьері мен келушілерге ұсынылатын мәзір жан-жақты пысықталуда. Кәсіпкердің айтуынша, барлық ұсақ түйек көдейін баса мән беру керек. Сонда ғана ісің ілгері басып, келушілердің көңілінен орын табасын дейді. Ал бизнес бастап, оны дамытуға мемлекеттік бағдарламалардың шарапатын сезінуге болады. То есть я постраивал бизнес именно, скажем, кухни на знаниях Новой Зеландии. Жаңа Зеландияда алған білімімді бизнес құрып, ас мәзіріне өзгеріс әкелуге жұмсадым. Қазір біз ұсынған өнімдер жергілікті тұрғындардың көңілінен шығып жатыр. Туристерді де қызықтыратын тамақтану мәдениетінің ерекшеліктерін ескердік. Ал кәсіпкерлерге іс бастау үшін қолдау жоқ емес. Салықтық жеңілдіктер, субсидия сияқты көмек бар. Алғашында Валерий үшін де еңбектің ебін, кәсіптің көзін табу оңай болған жоқ. Әуелі елорда тұрғындарына түрлі қызмет ұсынып көрді. Кейін Шымкентке келіп сусын сатты, тамақтарды жеткізумен айналысты. Қазір дәмханалар желісін басқарып, мейрамхананың меңгерушісі болып отыр. 50-ге тарта адамды тұрақты жұмыспен қамтыды. Осылайша жақындарының ыстық ықыласымен қолдауын сезінгенде табысқа жету жолы жақындай түсті дейді. Я люблю, да, свою страну. Мне нравится Шымкент. Мен өз елімді жақсы көремін және Шымкент қаласы қатты ұнайды. Мұндағы адамдардың мейірімділігі мен ашық қарым-қатынасы жұмысқа деген құлшынысын да арттырады. Көптеген достар таптым. Олардың қолдауын сезінгенде өзге елге қайта кету туралы ойлаудың өзі қате. Шымкентке соңғы 3 айда 98000-нан астам турист келген. Оның 5000-ға жуығы Ресей, Түркия, Өзбекстан мен Қытай, Үндістан және Америка мемлекеттерінен табан тіреген. Туризм басқармасы саяхаттаушылардың сұранысы бойынша оларға тарихи кешендер мен табиғи орындар, гастрономиялық туризм бағыттары ұсынылған. Нұрсұлтан Мұхамеджан, Самат Нағашбекұлы, Нұрмахан Бекмұратов, хабар 24, Шымкент.